dedi. Kılmızından gelmesi kızın alda haş dedi.
Стучит ветер ураган, мчит он по полю бурьян. Травы сникли разом, вдруг превратились в белый пух, словно лебеди несутся по степи. С грустью по полю рассыпались они. Шапки пышные снесло, ветром сдуло, унесло. По степи все разнесло, что весною вновь взросло. Бродит весь ветер по полю опять, а дуванчик лишь остался здесь стоять. Ветерок, ветерок, нагулялся, видно, впрок. Пожалей и взлелей еще лето на денек. Ветерок, ветерок, нагулялся, видно, впрок. Пожалей и взлелей еще лето на денек. Пожалей и взлелей.
саман.
пороге дома стань.
айыплыға ойлы кеше. Айдан бұлыт айырылмай, айыплыға ойлы кеше. Шашына қырау түскен, түне күнгі арулердің түн шашына қырау түскен. Юреклерді шақай-шақай, үміт кетті қалды тек ай. Айлы кеше кісінеген, көп елқыдан қалды бір тай. Айлы кеше кісінеген, көп елқыдан қалды бір тай. Тайда өсі бие болар, көк тоғайға ие болар. Айлы кеше айвадамын, еске алған сүйе болар. Айлы кеше айвадамын, еске алған сүйе болар. Сенсің, көңіл ашы
яшалмайман. Thank you.
Вот уже 10 лет своими песнями и танцами радует нас вокально-хореографический ансамбль «Мамитекей». Художественным руководителем этого ансамбля является известный поэт-песенник, заслуженный работник культуры Карачаево-Черкесской Республики Расул Сейтов. Он не только известный композитор, но и настоящий патриот ногайского народа, добрый наставник своего коллектива. Всей душой любя свой народ, его обычаи, традиции, он прививает эти чувства своим воспитанницам. Расул Сейтов и его ансамбль хорошо известен не только на Северном Кавказе, но и далеко за его пределами. Ансамбль выступал в Москве, Тольятти, Махачкале, Владикавказе. Ими выпущено 2 альбома. Диски с записями песен ансамбля расходятся за невероятно короткие сроки. Песня «Ветерок» стала очень популярной и включена в сборники лучших песен Северного Кавказа. Ансамбль «Мамитекей» является лауреатом республиканских и межрегиональных конкурсов. В 2005 году на церемонии вручения НИМБ ансамбль «Мамитекей» признан лучшим коллективом года. Признанием их таланта стало присвоение ансамблю звания «Народный». За 10 лет сменилось 3 поколения участников коллектива, и каждый раз, набирая новый состав, Расулу Сейтову приходится, как в первый раз, раскрывать детские сердца. У каждого ребенка свой характер, свой внутренний мир, и нужно суметь найти ключ к сердцу каждого ребенка, чтобы он раскрылся, сумел показать себя на сцене. Дается это упорным трудом руководителя и участников коллектива. За эти годы коллектив достиг многого. Он не стоит на месте. С каждым годом их программа становится все лучше и содержательнее. Написано много новых песен, поставлено много интересных танцев, подобраны яркие, красивые костюмы. В песнях, танцах, костюмах присутствует национальный колорит. «Мамитекей» – любимый всеми танцевальный коллектив. Он достоин высоких похвал. Хочется пожелать Расулу Сейтову и его ансамблю творческих успехов в развитии ногайской культуры. Шылықтын ұрлықлары болған адем төгірікті өткір сезуімен ярысықлықты толысынша аңлауымен басқаланады. Сондай инсан көргенін әм сезгенін ямағытқа еткермеге ұмтылады. Ноғайдың белгілі ерауы әм композиторы Расул Сейтов өктем юрегінің бар отын елуын өз халқымен байластырады. Бүгінгі күнге қарасам, мен өзімді тапқанмын деп санаймын яшауда. Не десең, сүйген құлығымды етемін. Ермен ойынмен байланысы. Бала шағымды алып қарасам да сол кішкелей ерлама сүйет әнем, ойнама сүйет әнем. Бірінші класты Алтынай ансамбілінде қатынастым. Бірінші хореографым ол Байсов Саткерей еді. Сөйледі бірерді выступат етсек, ойнап шықсам, Расул басын көтеріп, көкірегін шығарып, ялмай ойнайды, сөйледі айтарлар ол, сат керей, есал ол айтарлар ол.
Сан бойында ақ шатыр бар, даңғыларында көп жылқылар, еңіске толы тоғайлар, онда яшайдылар тоғайлар. Байрағында көк дүрісі, қанатын яйған жоғарға, батырлары оның болған, атын айтырған дүнияға. Ашабышлар, борқылдап қайнайды көп қазанлар, Езіптің қасындай ару қызлар, арсылан жүреклі ұлан яслар. Байрағында көп бүрісі, қанатын яйған жоғарға, батырлары оның болған, атын айтырған дүнияға. Орта мектепте оқитаған елларда Расул Сейітов өзінің бірінші ерларын язады. Сол елларда 15-16 ясындағы баладың терен ойына, өткір ақылына, зегінлігіне көплер сейірсінеділер, ем сұқыланадылар. 10-ші класқа, 11-ші класымға шыққан заманда Саулі ансамбліне қатынасып басадым. Онда да школьный смотр болған еді, Адеке қабілді. Сонда мен гитарамын асаудың ай кешелер кешелер деп ерін ерлап шыққан еді. Сол заманда ол ерде екі куплет еді, мен үшінші куплет ерлағым. Таза суларман, қызыл қан, ақ басын енді, яшау елінде ноғай халық қайғы көрмей яшасында, ай кешелер кешелер. Сол концерттен соң мен шақырып әкеттілер Асаудың кабинетіне, студиясына. Асау айтады, сен қайдан тапқасына ерді? Мен айтамын, сізің ансамбілдің ерін ерлаймын. Үшінші куплет қайдан шыққан дейді. Мен айтамын, өзім қосқымын, біраз аздай көргенім. Тады қайда ерлар білесін, қайда ерлар ясасын. Сол заманда мой народ деп, ветер буйны, ветер буйны, сойырды язғаным мен сойыларда. Сол ерді ерладым, сол заманда Асау Аруана ерларды ерлама керек. Саулі ансамбілге алдылар мені. Сонда бір 4 ерді ансамбілмен жазып, біз көп выступат еттік. Келдіхан Кумратовадың «Ятқан ерген әтлі осын» презентациясында Дворец химиковта озды ол. Ондан соң Калмурза Кумукавадың естелігіне бағысланған еркін күрестен сонда қатынастық Саулемен ерлап. Сабан тойларда ерлайтын ек. Орта мектепті бітіргеннен соң Расул өз яшауын қайдай кеспімен байластыр аяғына еш шекленмеді. Оның бақтысы, яшауының манесі, ноғайдың аң байлығын янландыру, ем өрлендіру болды. Сөйтіп, Карачаев қаласының педагогикалық институтының САС факультетін бітіргенімен Расул Иконхалк ауылының орта мектебіне оқытушы болып келді. Сол елларда ол халқ арасында кең айылып қалған көплеген ерларды да заңыратты. Ама Расулдың үрек түбінде тағы да бір кие үміт бар еді. Балалардың фольклор көбін түзу. Сөйтіп, Расул ерламаға, биімеге ауас болған балаларды өз төгірігіне жиды. Тез арадан ноғайдың юз еліқлардың бойында кепленіп келген әдетлері, ерлары, ойнлары, биулері яңы күшпен заңырадылар. Маметекей фольклор ансамблі Керу Кавказда еңді ұста әм күшілердің санына кірді. Бұынлерді сос ансамблдің үш көбі ауысқан. Әлігі маметекейшілердің көбінде болса айлақ тұры өткір әм шалысқыр сабилер елғанлар. Әзірлену бөлмелерде олар юмада үш кере расып, сәтлеп, етікшідің айтқан әрбір сөзіне ес етіп, ноғайдың бұрынғы ойынна, әдетлеріне, ерларына үйренеділер. Yeah.
ансамбльді қатынасқан арбалады сенен кетсе де жүрегіңе ісі болады. Өзіңдікі деп санайсың балады. Міне сөйтіп те, егер бала ансамбльден кетіп, тағы да сол ерман ойынман байланса оның яшауы, мен сол затқа бек қуанамын. 95-ші жылда ансамбль Маметекей деп енді айтылмай тұрып, Барануков Тимур деп яс бала бар еді бізде. Ол яс бала ансамбльді ерлап, онадан соң музучилишеге түсті, музучилишеде құтылып, сөйле доулда ойнайды, Қадияру барабан шик, барабанда Қадияру соғады. Оныңда халыққа икон пайдасы тиер деп ойланамын мен жолында. Ондан басқа екінші, бірінші Маметекейлердің ішінде Найманова Бела деп, қызымыз олда музучилишеде оқиды сөйле, Қадияру ерлайды. Бекзегенді бала, оныңда бара-бара халқымызға ярдамын тиер деп, халқымызға пайдасы тиер деп ойланамын. Сөйлі екінші күптен Черкесова Айна. Онаға күтіреді бек икон мұратларымыз бар халқымызда. Ол бала Калмыкияда лауреат болып келді. Деңізді, Қара Деңізді болған фестивальде оннан да ару орынды, бірінші орынды алып келді. Көп болмайдан не Махачкалада, Всемирный фестивальда, онда да ол балалар қатынастылар. Заманда мемесімде абайым мені қолына алып, терезеден қарлы қырларды көрсетті таныды. Ол атамды қарлы тауым, асқар тау деп айтып сүйген. Мен сұрасам да онадан, мен атам қайдат деп, ол қырларға көрсетіп, атаң балам қарлы таудың басында яшайды деп, яуап бере таныды. Сөйледі, атамның тең яслары, жолдар, ассалар, көп елі ару сөздерді оның ақынан айтадылар. Жүрегіңе бек ару болады, елі болады. Студент елларында Расул өзінің жүрегіне яқын болған сезімлерді тудырған айлық, спайлы қызалық Ирина Манрасып бақтысын бір қосады. Бүгінгі күнде болса, олар әйел насыбының сырларын тапқанлар. Балалар кішкеле кішкеден алып ерламаға, ойнамаға бек сүйеділер. Ен бізде Расулман оларды кішкеле саз алатына үйретпе шалысамыз. Саида болса, саз школасына, пианинаға үйренмеге барады, хореография барады. Ен Маметекей ансамблінде қатынасады. Саид те барабанда ойнайды. Thank you.
Ташкам ерларын бек сүйеме ерлама. Қала ерла бестіріш бізге? Екі таудың арасында менім ауылым. Сол ауылда яшайдылар ноғай халқларым. Ауылыма қайтып келсем, кәткім келмейдім. Яным сені бек сүйедім, менің ауылым. Яным сені бек сүйедім, менің ауылым. Расул Сейтов дайым яратушылық ізлеулердің толқында ялдайды. Ноғайдың ұлы тарихына бағысланған яңы кітап оқыса, бұрынғы тауарықларды істі яңы ер туады. Көп болмай мен бір яңы кітапты оқып құтылдым. Ол кітап Степяк Парубежнік деп айтылады, Таможник кафесған оны. Ол книгады оқысаң, үрегің бек өктен болады халқына. Қайғылы ерлер бек көп. Сол ердан соң көп болмай менде Яңы екі ер туды. Ол Қобанда соғыс, Битвана Кубани. Екінші ерді ол Арсланбекей деп аталады. Ол Тоқтамыс ауылында Йоғарбетке бізден оғайда Арсланбекей дейдер. Сол Арсланбекей мен Арсланбекейдің халқына бағысланған. Қара күндер ұялды бар Новайының басына Ясыртынан яу келді Ақ қобанның бойына Ақ тұяғын күйізге Орап келді ятсызлар Юхлап тұрған халқыма Қылышпан келді қырсызлар Айлана қыған ақ қобан Толқының қанман боялған Анайлардың зозиясы Өлімдерді қорытқан Ераудың өктем ерегінен шыққан ерлар, аңлар, халықтың мүлет өктемілігін, құтын, дертін көтереді. Яшауды сүйдіреді. Біріншілей, мен халқыммен өктеммен. Өзімді ноғаймын деп санаймын. Үкен бай тарихымыз бар. Үкен әртеден қан байрамларымыз бар. Ару-ару көп әдеттеріміз бар. Сол Әдетлер мен, байрамлар мен, тарихлар мен байланысылы, мен өзім ерлатсамын көрсетпеге. Егер дей, сол менің ерларым халқта, халқтың жүрегін аша болса, көңілін көтере болса, өктемлік күшін бере болса, мен бек разыман халқымға үйкен сау болсын айтамын. Времена, ора да, добрые лучшие года.
сказание акын, а на брезле тучные стада, резвый табуны, править всей ордой мурза козы. Орада, орада, душу радует добра, орада, орада, танец война у костра, орада, орада, прошли былые времена, орада, орада. Времена.